14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ажырасам. Соңғы сөзім осы. Мен де ажырасам. Отбасы шағын отан, оның күйреуі, күйрегеннен кейінгі зардабы алдымен балаға, отбасы мүшелеріне, әулетке, қауымға, қала берді мемлекетке дейін. Мені осы бағдарламаның авторы ретінде еліміздегі ажырасу фактілерінің жиі орын алуы қатты алаңдатады. Онымен қоса осы ажырасудың кесірінен өз-өзіне қол салушылардың да қатары молайып бара жатқаны жаныма батады. Ендеше бүгінгі тақырыпта осы мәселені сөз етпекке ұйғардық. Болмайды. Бұлай істеуге болмайды. Қазір түсінесіз. Звандап құттықтамайсың ба? Шіреніп отырсың ғой. Назым, осы еріккенде 365 күннің әр күні мерекеші сабағын. Темір жолшылар күні, бұсылбайлар күні, енді отырайын сөз әр күнді құттықтап. Басталып бұш. Менің әкем әркім емес, 30 жыл бойы темір жол жұмыс істеді. Бұлшылбайлардың үнде бауызыңа келгенде оттамай отыр. Сенің әкең мен шешенің арыл бері жүруіне қызмет етті. Саған не көрініп таңатпасын, а? Тілің тарт сөйле. Әке шешемде неше атағың бар сенің? Ал, тілім тарт сөйлемеймін. Сенің әкешең қадірлі екенде мен әркім ба? Достарыңды жөндеп алсаң шал. Үйдегі ұрысқа әке шешені араластыру жаман нәрсе. Олардың не жазығы бар? Я еліңіздің ата-анасы, я күйеуіңіздің туыстары. Бірақ мәселе оларда емес. Өздеріңізде болып тұрған жоқ па? Сене мен туыстарым әңмең бар ма? Не деп кеттің жаңа? Не дедім мен? Не дедің? Дейтімді дедім ал. Туысшыл бола қапты ғой. Апта сайын үйден шықпайтын ана сұраншағының ба? Біресе ақша, біресе тамақ деп жүретін сені қарындастарынан әптен тойып болдым. Бір рахметі де жоқ. Керек кезінде солардың бірінде таппай қаласың. Сені бергенде бір кесе шайың міндетсініп жүрсің ба? А? Е, мынаны қара. Бәрін есептеп жүр екенсің ғой сен. Мен есептеп жүргем жоқ. Қалай болды солай айтып тұрмын. Мен сенің туыстарыңа елтілдейім де жүрім. Ал сенде ұят та жоқ. Менің әкемнің мерекесінен звандап құттықтауды міндетсінесің. Өйтіп көкірегіңді көтермей қойшы. Отбасыдағы ауыр кикілжіңдер осылай басталады. Әдетте екі жақта қайтпаған кезде істің түйіні тығырыққа тіреледі. Бір есіңізді жисаңыз, сот залының екі тарапында отырғаныңызды байқайсыз. Бұл әпсәтте. Ендеше бірінші себеп санасу туралы айтайық. Әлбетте санасуға болмайды. Осы сахнада отағасының қайынатасын құттықтауға құлқы жоқ делік. Мейлі боп тұрады. Бірақ соны дұрыс жеткізе білу керек еді. Еріккендер 365 күннің әр күнін мерекеші сабағын. Темір жолшылар күні, бұлшылбайлар күні, отырайын сол әр күнді құттықтап. Не сөз мынау? Рас, ойдан құралған мереке көп. Бірақ оның айтылатын жөні осы жермет. Көп жігіт қай сөзді қайда айтарын өлшей алмай, істі насырға шаптырып жатады. Ал келіншегі Назымның да салған жерден ұрыс тілегенін байқау қиын емес. Әйтпесе қалыпта елдің айтатын сөзі осы ма? Звандап құттықтамайсың ба? Шіреніп отырсың ғой.
Бұның бәрі айналып келгенде екі тараптың бір-бірінің жан дүниесін түсінбеуінен. Бәлкім бет жыртысып, ұрысып үйренген, немесе өз арамы ерімге мұқтаж. Енді осындай жандардың қарым-қатынасы кризиске ұласатыны айдан анық емес пе? Тамақсыз емес ме, не алып жатсың? Керек болса өзің істеп ал. Есен дейің сау ма? Немене маған тіреліп қалсың, а? Тұр, тамағыңды істе. Осы күнге дейін шыдап келдім. Менен енді ондайды күтпе. Тамақ ішкің келе ма? Өзің істеп ішіп ал. Кір қоңды да өзің жуасың. Мен сенен әптен тойып болдым. Ой-ой-ой, қатты қиын қыз жіберіпсің ғой. Мүмкін мына үйден бір жола шығып кетерсің. Мүмкін сен шығып кетесің. Мына үйдің жарты ақшасын менің әкем төлеген. Әрбірден соң мен сенің жалшың емеспін. Бұл үйдегі дүниелердің барлығын менің әкешем сатып әперді. Ал сенің әкешең не әперіп еді? Міне осы сөз енді тым ауыр. Бас жаққа барыс байық дегендей ұрыс керісте әке шешен араластырып, кімнің не беріп, не алғанын жөндегі мәселені ауыз қалмаған дұрыс болар еді. Әттеген ай десеңізші. А, солай ма? Ондай болса тыңда, мына үстіндегі киімдер кімнің ақшасына келгенін есіңе түсір. Сосын мына қаншама жыл не ішіп жедің, соның бәрін сана. Мүмкін ол да сенің әке шешеңнің ақшасына келген шығар, а? Сен не қыртып тұрсың өзі? Еркек басың мен осының бәрін санап отырсың ба? Сенің орында мен болсам, намыстан жарылып өлерім. Сен менің орнымда бола алмайсың. Сен менің әкешемнен не жамандық көрдің? Мерекені былай қойғанда жылына келетін бір туған күндерімен де құттықтамайсың. Той томалағына аяғыңды аттап баспайсың. Жоқ айтшы, мен әке шешемнен сен не қиянат, не жамандық көрдің? Міне, мәселенің мәні қайда жатыр? Мына келіншектің бағанадан бері асылық сөйлеп, күйеуін беттен алып төске шауып отырғанының себебі жайлап шығып келе жатқан секілді. Мәселе әкемді мерекесімен құттықтамадың да емес, арыда жатқан секілді. Бұл өмірде күйеу баланың қайын жұртпен арадағы қарым-қатынасы дейтін маңызды дипломатиялық миссия бар. Көп жігіт осы тұстан ойсырай жеңіледі. Әне бір сәбеттік түсінік бар ғой, енесі мазақтап отыратын. Қайын жұртқа баруды арсанайтын. Міне осының салдары көп жанұяның гармониясын бұзып жатыр. Көрдіңіз бе? Біздің кейіпкер көп келіншектің көкейіндегі өкпе ренішін айтып отыр. Жігіттер қауымы, ойланайықшы. Расында қайын жұртты өзіңізден кем көру қылығы бойыңызда бар ма? Болса онда сізді де күндердің күні осындай айыптаулар мен реніштер күтіп тұрғанын ұмытпаңыз. Сен деген кереметсің ғой? Қайын жұртты менсінбейсің, бармайсың. Барсаң ана достарың күшік күйеу деп күлкі қылады. Сен үшін достарың сөзі маңыздырақ. Не деп тұрсың сен? Болды. Жетер енді. Сен өзімді сонда керемет санайсың, е? Тәкаппарсың. Жоқ, сен неге алдымен өзіңе қарап алмайсың? Қайдан шығып ең? Бір керемет бір бай жерден шығып ең? Мен шыққан жерде не шаруаң бар, а? Қоясың ба, жоқ па? Ал қоймайым. Не істейсің, қоймай. Не істейсің? Көрсетемін әлі мен саған не істейтініңді? Тряпка. Қолыңнан ештеңе келмейді. Сөзіңе жауап та бере алмайсың. Өкінішке орай кей отбасыдағы жағдай осы. Тіл безеу, қайтпау, түсінбеу.
ақыры төбелес, айғайшу, сосын шайқалған шаңырақ. 2017 жылдың бірінші жартысындағы статистикаға сүйенсек, 59 мың жұп шаңырақ көтерген болса, сол отбасының 729-ы 6 айға жетпей тынышы бұзылыпты. Ресми мәлімдеме бойынша сот залында мәселе шешу жиілеген, яғни бір жола есеп айырысу белең алуда. 2017 жылдың қаңтары мен маусымының арасында 26.785 отбасының 21.543-ы қарым-қатынасқа сот шешімі арқылы нүкте қойса, 5.242-сі ерлі-зайыптылардың келісімді арызы бойынша жүзеге асқан. Қазақта сабыр түбі сары алтын деген жақсы сөз бар. Я болмаса ашу алдынан, ақыл артынан дейді. Отбасы болғаннан кейін әрине саяқ шылдырламай тұрмайды. Ондай жағдайда менің түсінігімде сенікі дұрыс па, я болмаса дұрыс емес пе, қандай жағдай болмасын сабырлық танытып үндемей қалуға тырысу керек. Ақылды адам көп сөйлейтін адам емес, көп тыңдайтын адам дейді. Тыңдай білуде өнер, кейде тыңдаған сияқты болу талант дегенде әзіл әңгіме бар. Тым болмаса талантыңызды арттырып тыңдаған сияқты болсаңыз да, ол сіздің ашуыңыздың тарқауына көптеген септігін тигізуі мүмкін. Балаларыңыздың болашағын ойласаңыз, әрине ашуға бой алдырмай сабырлық танытқаныңыз абзал. Анасым, енді әкесің келмейін, мам? Баран жаққа. Не үшін келмейдім? Кет жан жаққа! Кейбір әлсіз атана өмірдегі сәтсіздіктерінің өтеуін балаларынан алады. Бүлдіршінге ана қаншалықты керек болса, әкеде соншалықты ыстық. Үлкендердің арасында кикілжіңнің алғашқы зардабын тартатында балалар. Біз осы бөлімдегі шайқалған шаңырақтың кінәсін әйелге артудан аулақпыз. Қай кезең, қай нәрседе болмасын, айырылысу фактілеріне екі жақтың да қатысы бар. Демек, екі тарапта жауапкершілікті бірдей көтеруі керек. Келе-келе ашу басылады, реніш тарқайды, эмоция саябырсиды. Сол кезде тұрмыстың тауқыметі дейтін құбылыс зіл батпан ауырлығын ала келеді. Міне осы әйел үшін аса ауыр кезең. Жалғыздық, қорғансыздық, мойынға түскен жауапкершіліктің салдары. Мұны әлеуде біреу тік көтеріп кетеді. Ал көбі морт сынып, өзін өзі тастап кеп жібергенде біз көретін картина мынау. Еркектер деген оңбаған. Олардың оңғаны жоқ. Олар ешқайсына сенбейтіндер. Адам баласы қателік жасайды. Ал жақсы адамның жаманнан айырмашылығы, ол қателіктерден сабақ алып, ары қарай жылжиды. Ал жаман адам қандай мәселе болмасын, әрдайым жеңіл жол іздейді. Міне біздің кейіпкерде өлсем осының бәрінен азат болам деген алдамшы ойға арбалып отыр. Олай емес. Адам бұлай құтылмайды. Өз-өзіне қол салудың артында үлкен зардаптары бар. Статистикаға сүйенетін болсақ, суицидтің көбісі осы ажырасудан туындайды. Неге? Әрине, жалғыздықтан қорқу, жалғыз басты ана, жалғыз басты әке атанудан қорқу, артында қалған бала шағаны қалай жеткізем деген қорқынышты ойлардан туындаса керек. Әрине, ондай қадам жасау өте үлкен қателік. Өзіміздің дінді алсақ та, әлемдік діндердегі көзқарасты алсақ та, олардың ешқайсысы суицидті дұрыс деп шешпейді. Ондай қадамға барғаннан кейін арғы дүниеде де сіздің жаныңыздың жай таппайтыны анық. Сондықтан да ондай қадамға бармағаныңыз абзал. Бәзбіреу қандайда бір қасіретке ұрынғанда аш су мен есірткіден таянышсыз дейді. Солай әлгі проблеманы ұмытамыз деп өз-өзін алдарқатады.
бірақ алкоголь мен есірткі проблеманы қоюландырмаса сейілдірмейді. Мысалы, ажырасудың себебінен болған суицид фактілерінің дені құрбанның мас немесе есірткінің кесірінен толықтай деградацияға ұшыраған халінде орын алған екен. Демек, алкоголь мен есірткі қайғы қасіретке ұшыраған адамға көмектеспейді, керісінше оның өлімін жылдамдатады. Ал қазір біздің кейіпкерлерді мысалға ала отырып, ажырасудың алдын алуға қажет кеңестер тізбегін назарларыңызға ұсынамыз. Звандап құттықтамайсың ба? Шіреніп отырсың ғой. Жоқ, бұлай демеңіз. Неге шіреніп отырсың? Немене кісі боп қалғансың? Не үшін өзіңше боласың? Міне, мұндай сөздер айтудан аулақ болыңыз. Жақсы болсын, жаман болсын, ер адам үйдің отағасы, иесі. Сондықтан оған мұндай сөз айту өз отбасыңыздың статусын төмендету боп саналады. Темір жолшылар күні, бұсылбайлар күні, енді отырайын сол әркімді құттықтап. Бастап баш. Көберкек әйелін басыбайлы меншігі санайды. Сосын қолға бір түсті, енді қайда қашар дейсің дейтін шолақ қисынға салып, өзінің сөз әрекетіне есеп бермей жатады. Әрине, еркек әйелдің үстінен қарайды, бір саты жоғары тұрады. Бірақ бұл оған келіншегін кемсітіп сөйлеуге, оның өтініштеріне жүрдім бардым қарауға құқық бермейді. Жалпы әйелден бір саты жоғары тұруды тек оған дікеңдеп, келсін келмесін түртпектеп отырумен шатастырмау керек. Әйелден жоғары тұру деген сөз оған жол көрсетіп, керек кезде өтінішін асыра орындап, қамқорлық танытып, шама жетпей жатқан тұсты байыппен түсіндіре алу, әрі кез келген ситуацияда өзінде әйелінде тізгіндей алу деп ұғу керек. Әбеке, бүгін әкем мерекесі екен. Қолын тигенде есеме жазып па, болмаса қоңырау шалып құттықтап қойсаң жақсы болар еді. Қуанып қалады ғой. Өткенде сен айт мақтап отырған. Шамамен осылай. Өйткені жылы сөз жан жадыратады. Өзара сенім сыйластықтың әліппесі жылы сөз. Әдепті қарым-қатынас екенін ұмытпаңыз. Әрине жан, сәл кешірек хабарласаң жарай ма? Егер ұмытып бара жатсам, есіме саласың. Қайын жұртты сыйлауды арсан айтын уақыт өтті. Ол кезінде бізге сырттан енгізілген бұрма түсінік болатын. Қайын ене деген кім? Ол сіздің балаңыздың аяғы апасы, ал қайын ата деген немересін жанындай жақсы көретін, еркелетіп мойнына мінгізетін нағашы атасы. Демек, оларды сіз де жақсы көріп, сыйлап қолдан келген көмекті аямауыңыз керек. Сонда жарыңыздың сізге деген құрметі мен махаббаты еселенбесе кеммейді. Ал жалған намысқа салып, мен қайын жұртқа бармаймын деп мақтану, біліп қойыңыз, сауатты коммуникациядан және білікті дипломатиядан хабары жоқ. Шолақ ойлы еркектің айтатын сөзі. Әбеке, бүгін әкем мерекесі ғой. Құттықтап қойсаң жақсы болар еді. Мен ерте тұрып құттықтап қойдым. Қатты қуанып қалды. Айтпақшы, бүгін атамызға бармаймыз ба? Ура! Нағасы атамызға барамыз. Мен де барам. Сен де барасың, Болатжан, сен де барасың. Бірақ сабақтарыңды бір жақты қып қойыңдар, жарай ма? Өткен бағдарламаларымыздың бірінде келтіргеніміздей, әлем бойынша әрбір 40 секунд сайын бір адам өз-өзіне қол салады деді. Яғни сіз қазір осы бағдарламаны көріп біткенше, бірнеше адам одынүйге аттанып кете баруы мүмкін. Ал оның негізгі себептерінде әр бағдарлама сайын айтып келеміз. Депрессия, отбасылық кикілжіңдер, ажырасу, стрессті жағдайлардан шыға алмау, қарызға бату, арақ есірткі өнімдерін қолдану. Осының бәрі суицидке әкеп тірейтін себептер. Ал бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының жоспары бойынша 2020 жылға дейін әлгі жылына өз еркімен ажал құшатын 800 мың адамның санын ең болмағанда 10%-ға шегеру болып отыр екен. Білеміз, рухы мықты, діні берік адамдар ешқашан ондай сорақы шешімдерге ұрынбайды. Демек, әлгі статистиканың ішіне еніп кетпеу үшін әркім өз рухани дүниесіне жиіңіліп тұрған жөн шығар. Отбасыларымыз аман болсын, ажыраспайық. Сау болыңыздар.